Тәуелсіздіктің төл құрдастары биыл 29 жаста. Егемендігімізді алған алғашқы жылдары дүние есігін ашқандардың бірі Әсел Жақыпбекова. Қазақтың қарапайым қызы, білімге жақын, өмірін шәкірт тәрбиелеуге арнаған кейіпкеріміз. Жаһанды жайлаған пандемия кезінде орталықтағы сақтық шараларының қатаң ұстанатындығын қадап айтты. Тәуелсіз елдің құрдасы болғанын мақтанышпен айтатын Әсел 29 жылда қол жеткізген жетістігімен бөлісті. Мен жас кәсіпкермін. Жаздарын оқу орталығын 2015 жылы анам екеуміз ашқан болатынбыз. Биыл не біздің орталыққа 5 жыл толды. Қазіргі таңда біздің орталықта 100-ге жуық бала оқиды. Оннан астам білікті де білімді жоғары санатты ұстаздар қызмет етеді. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бастамашылығымен 2015 жылы 3 айлық курсын аяқтаған Әсел 42 жыл бойы білім саласында еңбек етіп жүрген анасымен кәсібін дөңгелетіп келеді. Өзімнің білгенімді үйретіп, одан кейін қазір енді өзі сол жұмысты арғарай алып кетті. Мақсаты айқын, ойы озат кейіпкеріміз тәуелсіз елдің беріп жатқан мүмкіндіктерінің мол екендігін айтуда. Тәуелсіздіктен кейінгі заман өте жер мен көктей. Қазіргі заманда жас мамандарға, жас кәсіпкерлерге, жалпы жастарға көптеген мемлекетіміз мүмкіндік беріп жатыр. Оған өзіміз куәміз, өйткені мемлекеттен жалпы банктармен қосылып несиелер, әртүрлі бағдарламалар беріліп жатыр. Палата предприниматель, Атамекен кәсіпкерлік палатасы да көптеген мүмкіндіктер беріп, жастарға жалпы қолдау көрсетеді. Балаларды даярлау орталығында қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде ұстаздық ететіндердің қатары тек мықтылармен толыққан. Жүйелі еңбектің арқасында бүгінде бірқатар белестерді бағындырып үлгерген ұжым қалалықтар үшін тағы бір ыңғайлы қызмет түрін енгізіпті. Қызмет қостық, ол баланы үйден алып кетіп, орталыққа келіп, сабағын оқытып, қайтадан үйіне апарыстау қызметі қосылды. Бұндай негізі жаңашылдық біздің Екібастұз қаласында жоқ еді. Бұл не бізде қосылды. Ол үйде отырған аналарға және жұмыс істейтін ата-аналарға өте ыңғайлы және қолайлы. Жаста болса жұмысына жауапты, ұжымына қадірлі Әсел Жақыпбекова бір үйдің жауапкершілігін арқалаған жасына. Егемен елмен бірге өсіп келе жатқан кейіпкеріміз арнайы сұхбат барысында ел азаматтарына өзінің ізгі тілегін де білдіріп өтті. Тәуелсіздік мерекесі көптен күткен ата-бабаларымыздың қан мен терінен төгіліп осы күнге жетіп отырмыз. Сондықтан да бұл біз үшін үлкен мереке. Шын жүректен екібастұздықтарды және барша қазақстандықтарды тәуелсіздік мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Елімізде тек тыныштық болып, жастарымыз өркейіп, көркейе берсін.